Ассалаумағалейкум құрметті көрермендер. Бүгін Шымкент жүрек орталығының ресми YouTube каналында 3-ші шығарылым. Бүгінгі тақырып Конго Қырым геморрагиялық қызбасы деген ауруды айтатын боламыз. Халық арасында бұл ауруды Конго Қырым қанды безгегі деп айтады. Бұл біздің оңтүстікте қазіргі көктем уақытында актуальды өте бір қауіпті аурулардың бірі болып тұр. Сол үшін бүгін біз өзіміздің орталықтың эпидемиолог дәрігері, инфекциялық бақылау департаментінің директоры Балжан Даниярқызын шақырып отырмыз. Құрметті Балжан Даниярқызы, уақыт бөліп келіп отқаныңызға алғысын білдіремін. Бірінші сұрағым, жалпы осы Конго Қырым геморрагиялық қызбасы деген қандай ауру? Саламатсыз ба? Бүгін біз Конго Қырым геморрагиялық қызбасы туралы айтып өтетін боламыз. Конго Қырым геморрагиялық қызбасы аса қауіпті, кененің шағуымен таралатын жұқпалы ауру болып табылады. Кененің негізгі қоздырғышы бұл нейровирус вирусы. Яғни ол көбіне жануарлар арқылы жануарлар ауырады, және де оның тасымалдаушысы экзоттық кенелер болып келеді. Конго Қырым геморрагиялық қызбасы бұл вирустық жұқпалы қауіпті ауру болып табылады. Дұрыс па? Дұрыс. Құрметті Балжан Даниярқызы, менің келесі сұрағым, бұл ауру қалай жұғады? Бұл ауру негізінде таралу жолы кененің шағу арқылы ең бірінші, одан кейін ауру малмен, малдың биологиялық сұйықтығымен, қанымен, мал сою барысында, қой қырқымы барысында, кенені жаншу кезінде жалпы бұл аурудың берілу жолы, және де үшіншісі, яғни адамнан адамға, яғни ауру адаммен күтім барысында жұғу қаупі өте жоғары болып табылады, және де осы үшінші жолы өлім жағдайына жиі алып келеді. Сонда аурудың жалпы үш жолы бар екен таралудың: бірінші кенелер арқылы, екінші жануарлардан, үшінші жолы ол адамнан адамға. Осы үш жолы арқылы беріледі, және де төртінші бір жолы бар, ол лабораториялық жағдайда. Бұл лабораторияда именно осы ауру адамның, науқастың қанын зерттеу барысында аэрозольді жолмен берілуі мүмкін, бірақ бұл әлі расталмаған. Жалпы бұл ауруға қандай адамдар көбіне шалдығады? Негізгі бұл аурумен көбіне мал шаруашылығымен айналысатын адамдар, сосын эндемиялық қолайсыз аймақтың тұрғындары, эндемиялық қолайсыз аймаққа демалуға барған тұрғындар көбіне ауырады, және де бұл біздің демалыс аймағына шығу барысында кененің тікелей шағуымен байланысты көптеген аурулардың көбеюі таралып отырады. Балжан Даниярқызы, жаңа сіз айттыңыз ғой, ауруды, то есть осы ауру тасымалдайтын вирусты көбіне кенелер арқылы жұғады деп адамдарға. Жалпы кенелердің қандай түрлері бар? Негізгі осы біздің Шымкент қаласы, оңтүстік Қазақ, Түркістан облысы бойынша кенелердің именно экзоттық кенелер, гиалома туыстығы бар кенелер тасымалдайды. Негізгі бұл біздің таралатын осы кенелер көбіне шөлейтті ыстық аймақтарда мекендейді. Көбіне Қазақстан бойынша Қызылорда облысы, Түркістан облысы, Шымкент қаласы және Жамбыл облысы аймақтары эндемиялық аймаққа жатады. Түркістан облысының барлық 17 аймағының барлығы эндемиялық аймақ болып табылады. Эндемиялық аймақ деген осы Конго Қырым геморрагиялық қызбасының вирусының именно экзоттық кенелерінің шоғырлануы. Өршу кезеңі бұл көктем, күз, жаз айлары, бірақ біздің Түркістан облысының ыстық қолайлы температуралық жағдайына байланысты кей кездерде қыс мезгілдерінде де кене шағудың жағдайлары тіркеліп жатыр. Демек, құрметті көрермендер, күн ыстық кезде, әсіресе көктем жазда осы аурудың таралу қаупі өте жоғары. Өте жоғары, өте жоғары. Осы ауруды енді біреу кене шақтырып алса, жұқтырып алса, жалпы қандай белгілері болады? Қалай біледі оны? Енді кене шағып алған жағдайда міндетті түрде медициналық жақын тұрған медициналық мекемеге барып қаралу керек. Ол жерде сіздерге алғашқы көмекті міндетті түрде көрсетеді. Кене шағып алған жағдайда сол мекемеде ол кенені денеден алып тастайды. Арнайы оның өзінің әдістері бар. Сол әдістер арқылы кенені алып, ары қарай науқасты 14 күнге медициналық мекеме бақылауға алады. Осы 14 күннің ішінде қандай клиникалық белгілері? Яғни ең бірінші температураның өте жоғары болуы. Ол 40 градусқа дейін көтеріледі. Ауру 14 күнге дейін міндетті түрде бірінші белгілері пайда болады, егер ол кене вируспен зақымданған кене болатын болса. Ары қарай оның клиникалық белгілерінде көбіне
дененің ауруы, буындардың ауруы, құсу белгілері, одан кейін оның геморрагиялық кезеңі пайда болады. Геморрагиялық кезеңде денелерде бөртпелердің пайда болуы, одан кейін қан кету, дененің шырышты қабаттарынан, көбіне ең бірінші мұрыннан басталады. Мұрыннан қан кету, көзінің склерасының қызаруы, қан кетулер, сосын күш түскен жерлерде өздері күш түсірген жерлерде қанның ұюлары пайда болады. Бұл геморрагиялық кезеңі деп аталады. Кейін өршу барысында қан кету белгілері кездеседі. Яғни ол барлық ішкі органдардан қан кетулермен асқынып, адам науқас бұның қауіптілігі, науқас осы қан кетуден қайтыс болады. Белгілер сезген болсаңыздар, міндетті түрде дәрігерге баруға кеңес беріледі. Балжан Даниярқызы, осы Конго-Қырым геморрагиялық қызбасы ауруы алдын алу үшін не істеу керек? Жалпы қандай жолдары бар? Жалпы Конго-Қырым геморрагиялық қызбасының алдын алу шаралары бұл кенелерді жоюмен бірінші басталады. Яғни кенелерді күз айларында және ерте көктемде залалсыздандыру жұмыстары, яғни ауыл шаруашылығымен айналысатын елді мекендерде міндетті түрде осы дезинсекциялық алдын алу іс-шаралары жүргізіледі. Қой қораларды тазалау, механикалық тазалау және де репелленттердің көмегімен залалсыздандыру іс-шаралары жүргізілуде. Кенелерді. Ал енді демалыс аймағына шығу барысында, демалыс аймағында шыққан кезде міндетті түрде көрермендерге айтатын кеңесім, яғни ол демалыс аймағында көбіне ақ түсті киімді кию керек, яғни кененің шөп алаңдарда денеге жабысуын көруге ең қолайлы жағдай, және де жабық киімдер, сосын әр 2-3 сағат сайын бір-бірінің денесін, яғни кененің бар жоқтығына қарау. Құрметті қалайық, осындай элементарный нәрселер істеу арқылы осындай қауіпті ауруды алдын алуға болады. Келесі мына сұрайын дегенім, қазір біз кене туралы астынан айтып жатырмыз ғой, бірақ бұның тағы да жұғудың тағы 2 жолы бар еді ғой, малдан адамға және адамнан адамға. Осы жайына қысқаша айтып кетсем, мысалы малдан қалай жұғуы мүмкін ол? Малдан ол көбіне жиі қой қырқымы кезінде терісін жүнін қырқан кезде кенені жаншып езіп кетуі мүмкін. Сосын қаны шығады, ол теріге тиеді. Теріге тиеді. Шырышты қабатқа тию барысында дененің ашық шырышты қабаттарға сол кезде тез Конго-Қырым геморрагиялық қызбасының вирусы тез беріледі. Және де бізде көбіне малды сою кезінде, егер малды шаққан кене ол вирусты тасымалдағыш болатын болса, мал уже ауру мал болып саналады. Сол кезде қарапайым санитарлық талаптарды, яғни перчаткасыз мал сою барысында оның қанымен, терімен жанасқан кезде де жұғу жолдары бар. Сосын сауыншылар, яғни сиырды, ірі қара малды сау барысында именно кенелерді езіп жаншып, байқаусызда езіп кеткен жағдайда Конго-Қырым геморрагиялық қызбасының жұғу қаупі жоғары болып келеді. Негізгі осы мал шаруашылығымен айналысатын адамдарға көбіне қарапайым алдын алу іс-шарасы ол мал күтімі барысында арнайы жеке қорғаныш құралдарын қолдану керек. Яғни перчатка деген сияқты, яғни қойды жүн қырқымы барысында ол кезде міндетті түрде арнайы қолғаптарды киіп, арнайы киімдер, комбинезонды киіп, яғни мал күтімін сою барысында жасаған кезде, яғни қанның тікелей теріге, шырышты қабатқа енуі қаупі азаяды және де вирустың жұғу қаупі төмендейді. Керемет, осындай толыққанды жауабыңызға. Енді бізге белгілі болған осы кенелер арқылы жұғады және мал арқылы жұғады. Мал арқылы жұғудың жолдарын жаңа айтып кетті. Ол малдың үстінде жүрген кенелердің қаны денеге, теріге тию арқылы, ашық жараға тию арқылы, немесе осы жерде бір сұрақ ойыма келіп тұрды Балжан Даниярқызына. Ет шикі болса да одан да жұғуы мүмкін ба? Егер мал өзі де ауырған болса, мысалы кейде мал ауырмай, просто үсті кенелер жүруі мүмкін ба? Негізгі малдар бұл, олар тек қана резервуары болып табылады. Уақытша малдар ауырмайды бұл аурумен. Конго-Қырым геморрагиялық қызбасында ол вирус температураға төзімсіз, 100 градус 60 градус қайнау барысында бұл жалпы вирус өледі. Ет шикі болса жұғуы мүмкін тоже. Ондай жолы әлі дәлелденбеген, ондай тіркелмегенде бұл жұғу жолы, шикі етпен жұғуы жеу барысында, яғни алиментарлы дейді ғой, ол әлі тіркелмеген. Тек қана бізде тіркелген жағдай кенені шағу арқылы, яғни ауру малды сою барысында, және де кенені
байқаусызда езіп жаншып кету барысында кененің жұғу жолдары және де ауру науқасқа күтім барысында аурудың жұғу жолы өте жоғары. Сол себепті біздің медициналық мекемелерде бұл Конго-Қырым геморрагиялық қызбасы аса қауіпті жұқпалы ауру болып табылады. Бұндай науқас келген кезде бізде барлық сақтық шараларын қолдану арқылы, яғни бірінші типті қорғаныс, обаға қарсы қорғаныс костюмы бар. Соны кию арқылы бізде қабылдау бөлімінде, фильтр кабинетінде бұл науқасқа күтімді осындай қорғаныш киімін қолдану арқылы жүргізіледі. Түсінікті. Енді үшінші жол қысқаша айтып кетсек, осы толықтырып, үшінші жол жаңа адамнан адам арқылы жұғады дедіңіз ғой, ол қалай жұғуы мүмкін? Адамнан адамға, адамның, яғни айттық қой жаңа, геморрагиялық кезеңінде науқастан барлық жерінен шырышты қабаттардан қан кетулер пайда болады. Сол кезде науқастың қанымен жұққан инфекция бұл өте қауіпті, және де бұның инкубациялық кезеңі созылады, және де бұл жағдайда қайтыс болу, яғни адамның қайтыс болу өте жоғары, қауіптілігі жоғары. Статистика бойынша негізінен кенеден жұғады, көп? Иә, статистика бойынша кене арқылы жұғады. Жылына былтырғы жылдық статистикасын, 24 жылдың статистикасы бойынша, осы Шымкент қаласы бойынша 625 жағдай кене шағу жағдайы тіркелген. Бірақ оның барлығы Конго-Қырым геморрагиялық қызбасымен ауырады деп айтпаймын, яғни өйткені бұл кене бізде вируспен зақымданбаған, яғни кене болуы мүмкін. Түсінікті. Аурудың басым көпшілігі жұғу жолы ол кенеден екен статистика бойынша. Енді келесі сұрағым, жалпы осы аурудың жұғу жолының көбісі осы кенеден деп айтыңыз. Осы мен күресу үшін жалпы елімізде қандай іс-шаралар жасалуда? Елімізде осы санитарлық эпидемиологиялық қадағалау басқармасының және ауыл шаруашылығының қызметкерлері ерте көктемде және күз айларында осы ауыл шаруашылығымен айналысатын үй жайлардың барлығын механикалық және дезинсекциялық іс-шараларды жүргізеді. Енді құрметті Балжан Данияровна, соңғы сұрағым, бұл аурудың аса бір қауіпті екендігін тағы да бір халыққа бір айтып жіберу мақсатында, бұл ауруды не үшін аса қауіпті жұқпалы ауру қатарына жатқызады? Өйткені бұл ауру Конго-Қырым геморрагиялық қызбасы адамға өте қауіпті, ол тез өршиді, жұғу жолы өте тез, яғни науқасқа күтім барысында кез келген биологиялық сұйықтықпен жанасқан кезде жұғу қаупі жоғары. 2009 жылы осы біздің Түркістан облысында жаппай осы Конго-Қырым геморрагиялық қызбасының эпидемиясы тараған болатын. Ота барысында, яғни ол науқас өзі Конго-Қырым геморрагиялық қызбасымен ауырған науқасты ота жасау барысында әріптестеріміз сол науқастан өзіне ауруды жұқтырып қайтыс болған болатын. Яғни осындай іс-шаралардың алдын алу үшін қазір халыққа санитарлық ағарту жұмыстары жүргізіледі. Яғни кенелерден қорғану, кенелерден жалпы осында кене арқылы Конго-Қырым геморрагиялық қызбасы жұғу жолы бар екендігін барлық медициналық мекемелерде санитарлық ағарту жұмыстары жүргізіледі. Рахмет Балжан Данияровна. Құрметті көрермендер, сонымен біз бүгінгі шығарылымды аяқтаймыз. Бізге осындай маңызды ақпараттар берген осы біздің Шымкент жүрек орталығының эпидемиолог дәрігері, инфекциялық бақылау департаментінің директоры Балжан ханымға үлкен алғысымызды білдіреміз. Бізге тіркеліп кетіңіздер және комментарияға келесіде қандай тақырыпты көргілеріңіз келетін туралы комментария жазып кетіңіздер.